бірге оқу ұнайды. Өйткені ол жерде мен өз ойымды толық жеткізе аламын. Және де онлайн оқу кезінде мұғалімнің түсіндірген сабақтары бойынша тапсырмаларды орындау маған өте ұнай болады. Маған бірге оқуда өзімнің сүйікті ағылшын пәнім ұнады. Мен ағылшын пәнін оқу арқылы өзімнің жеке қорыма көптеген жаңа сөздерді қостым. Жаңа сөздерді қосу арқылы сөйлемдер құрастырып үйрендім және де ағылшынша сөйлеуді жақсырақ үйрене бастадым. Бір жағынан қиындықтар да, бір жағынан жақсы тиімді жақтары да болды. Мысалы, мен өзімнің мектебімде көбінесе конспектпен жұмыс істедім, ал бірге оқуда сызбалар, түсінікті кестелер болды және маған ол қатты қиындық туғызбады. Мен былтыр өзімнің мектебімде сайыстың бірінші турнан өттім. Яғни ол жерде мен өзімнің қорытындылау тест бір жібі сол арқылы өттім. Ал екінші кезеңде мен арнайы Назарбаев зияткерлік мектебіне барып, арнайы бір берілген тесттарды тапсырдым. Арнайы бір уақыт берілген кезде мен тесттарды тапсырып шықтым. Және де маған өттім деген хабарлама келді және де мен өте қуанышты болдым осындай мектепке түскеніме. Мен әр балаға осы мектепте оқуға кеңес беремін, өйткені бұл мектептің мұғалімдері өте мейірімді, әрі сабақты өте керемет түсіндіреді десем болады. Және де менің тьютерім әрқашан мен сабағыма кіргенімді қадағалап, белгілі бір жауапкершілікпен қарайды. Болашақта мен өзім гуманитарлық бағытты таңдап отырмын, себебі маған сөйлеген және де белгілі шығарманы мазмұндаған, жазған және де тілдік қорымды дамытқан өте қатты ұнайды. Елбасымыздың осы мектепті ұйымдастырып және де осы мектепте оқығаныма мүмкіншілік бергені үшін өте ризамын. Бұл мектеп арқылы мен көп нәрсені үйрендім және де өзімнің мұғалімдеріме көп рахметімді білдіремін.